Сәлеметсіздер ме? Тікелей эфирде ақпарат уақыты. Астана студиясында мен Гүлназ Әлімгерей және сурд аудармашы Шырын Қожбанова. Елімізде ауыс түйіс жалғасуда. Бүгін Ақтөбе облысының жаңа әкімі тағайындалды. Президент жарлығымен өңірді Оңдасын Оразалин басқарады. Премьер-министр Асқар Мамин облыс әкімдігінің активіне өңірдің жаңа басшысын таныстырды. Естеріңізге салайық, облыстың экс-әкімі Бердібек Сапарбаев кеше еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі болып тағайындалған еді. Оңдасын Сейілұлы 56 жаста, 85 жылы Ақтөбе педагогикалық институтын, 91 жылы Киров атындағы Қазақ мемлекеттік университетін тәмамдаған. Еңбек жолын оқытушылық қызметтен бастаған, ол ұзақ жылдар бойы басшылық қызметте жүрді. 2000 жылы Ақтөбе облысының Мұғалжар ауданы әкімі, кейіннен басқарма департаменттердің басшысы болды. 2 жыл Ақтөбе облысы әкімінің орынбасары қызметінде атқарған. Ал 2006 жылдан бастап президент әкімшілігінде түрлі лауазымды қызметтерде болды. Соңғы тағайындалуға дейін президенттің әкімшілігі басшысының орынбасары қызметін атқарды. Астанада Нұр Отан партиясының кезекті съезі қарсаңында сан алуан тақырыптарға арналған панельдік сессиялар өтіп жатыр. Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясында мемлекеттік аппараттың жаңа форматын қалыптастыру және мемлекеттік қызметтерді автоматизациялау мәселелері талқыланды. Қатысушылар партияның 2030 жылға дейінгі жаңа бағдарламасын жүзеге асыру жолдарын сөз етті. Аталған құжат ертең мемлекет басшысының төрағалығымен өтетін Нұр Отан партиясының 18-ші съезінде таныстырылады. Біздің елде отқан жағдайларға бейжай қарамаймыз. Әрине, осы Нұр Отан жиналысында бүгін елбасымыз халықтың әл-ауқаты бар. Елде отқан жағдайлар бәр жақшағынан дұрыс шешімдер шығады деп ойлаймын. Бізде енді осы жамбыл облысының өзіміз үлесімізді қосып, өзіміздің төбеміз бар екен көрсету кеп қалдық. Қазақстанда денсаулық сақтау нысандарын тексеру жұмыстары күшейтіледі. Бұл туралы Астанада өткен дені сау адамдардың мықты ұлтын қалыптастыру атты панельдік сессияда айтылды. Шараға қатысқан министр Елжан Біртановтың сөзінше, еліміздің көптеген өңірінде медициналық мекемелердің тозығы жеткен, ескірген. Мәселен, Алматы облысында 60-тан астам нысанға күрделі жөндеу жүргізу қажет. Алайда оған жеткілікті қаражат бөлінбеген. Елжан Біртанов алдағы уақытта денсаулық сақтау министрлігінде тауарлар мен қызметтердің сапасын бақылайтын комитеттің жұмысын жолға қойып, дәрігерлердің қызметінің сапасын арттыратынын атап өтті. Әр өңір бойынша жоспарлар қабылданған. Осы биылғы жылдың ішінде қосымша учаскелер сонымен қосымша дәрігерлер де мейірбикелер жұмысқа тұрады. Біз биылда осы медициналық институтта бітірген мамандарды тікелей жаңа заң негізінде сол мемлекеттік мекемелерге, ауылдағы ауруханаларға, емханаларға жіберіп 3 жыл жұмыс істеткіземіз. Міндетті түрде оның себебі мемлекет тарапынан оқып шыққан студенттер сол мемлекетке 3 жыл міндетті түрде жұмыс істесе керек. Біріншіден әрине сол ең дәрігерлер жетпейтін ауылдарға, емханаларға, поликлиникаларға жібереміз. Мемлекеттің тұрақты дамуының негізі бәсекеге қабілетті жастар. Нұр Отан партиясының ертең өтетін кезекті 18-ші съезіне келген делегаттар бүгін жастардың өзекті мәселелерін талқыға таразыға салды. Мемлекет тәуелсіздік алған сәттен жастардың әлеуметтенуіне кедергі жасайтын қатерлер мен қауіптерді болдырмау үшін үлкен күш салып келеді. Биыл жастар жылы деп жарияланып, арнайы жол картасы бекіді. Мақсат жас қазақстандықтар үшін көкейкесті түйткілдерді шешу. Әсіресе жеке баспана, заманауи білім, тұрақты жұмыс және жоғары жалақысында 4 мәселе жастар үшін бүгін күйіп тұр. Отбасылық құндылықтарды нығайту және салауатты өмір салтын насихаттауда күн тәртібінде. Партияның ендігі міндеті жастардың жағдайын жасайтын жол картасының тыңғылықты орындалуын қадағалау. Арнайы партия тарапынан осыны бақылау комиссиясын құрған боламыз. Бұл жерде қазір тез арадағы бар қаражаттағы мүмкіндікті мемлекет тарапынан соның тиімді пайдаланып арнайы бағдарламаларға тез арада енгізсек, мен ойлаймын 3-4-5 жылдың ішінде осы тұрғын үй мәселесі жастар арасында мөлшер түрде, бірақ бұл жерде тағы да бір тетіктерді қою керек. Бұл жерде ең біріншіден талапта болу керек, жауапкершілікте болу керек жастар арасында, отбасылардың арасында да. Ұлтымызды таныту жолында жаһандағы қазақ жобасы жүзеге асырылып жатыр. Бұған елбасының қоғамдық сананы жаңғырту тұрғысындағы қозғауы себеп. Яғни бәсекеге қабілеттілік озық елдердің білім ғылымын игеріп қана қоймай, өзімізге тән ерекшеліктерді де үлгі ете білу керек деген сөз. Осы тұрғыда төл мәдениетіміз бен тарлан тарихымыздың алатын рөлі зор.
Елбасы да Ұлы даланың жеті қыры атты мақаласында ұлтымыздың бірегейлігін баян етті. Содан бері ілкімді істер атқарылуда. Оның бірқатарын бүгін Нұр Отан партиясының өткелі отырған 18-ші съез аясындағы жиында мәлімдеді. Біз біреудің көшірмесі болған міндет емеспіз ғой. Және ондай болу ешкімге қызықты емес. Тең дәрежеде жұмыс істеуге қауқарлы әріптес болу үшін біз ол ортаға да бір ерекшелік алып келуіміз керек. Осы жағынан алғанда мына жаңағы жақындағы қазіргі қазақ мәдениеті деген жоба өзінің берері мол бір өте жақсы бастама болып жатыр. Шетелден аз кем ақпар. Сирияның шығысында Даиштың қарамағындағы соңғы ауылдан тағы жүздеген бейбіт тұрғын әкетілді. Олар транзиттік орталыққа жеткізіліп тергеуден өтеді. Бұл жандарға қарағанда Ирак шекарасы маңындағы Бағоз деген ауылда Даиштың мыңнан астам шетелдік содыры жасырынып, жергілікті халықты тірі қалқан ретінде пайдаланып, негізінен күрд жасақтарынан құралған Сирия демократиялық күштеріне қарсылық білдіріп жатыр. Қазір Бағозды күрт отрядтары қоршауда ұстап тұр, ал тұрғындар толық шығарылатын болса, Даиш содырлары жойылады немесе тізе бүгіп тұтқынға алынады. Иранның сыртқы істер министрі Мұхаммед Джавад Зариф күтпеген жерден отставкаға кетті. Бұл туралы ол өзінің Инстаграм желісіндегі парақшасында жариялады. Сондай-ақ Зариф Иран билігі мен халқына алғысын білдіріп, қызметін жалғастыра алмайтындығы үшін кешірім сұраған. Ақшта білім алған дипломат сыртқы істер министрі болып 5 жылдан артық қызмет етті. Ол Иранның ядролық бағдарламасын шектеу туралы келісімде маңызды рөл атқарған. Алайда ақш президенті Дональд Трамп сол келісімнен бас тартқаннан кейін Зариф көп сынға ұшырады. Солтүстік Корея лидері Ким Чен Ын бүгін Вьетнамға жетті. Мәртебелі мейманды қабылдаушы елдің жоғары лауазымды тұлғалары қызыл кілем төсеп салтанатты түрде қарсы алған. Ким Чен Ын атасы Ким Ир Сеннің 64-ші жылғы сапарынан кейін Вьетнамға барған алғашқы Солтүстік Корея лидері. Ертең мұнда оның ақш президенті Дональд Трамппен екі күндік кездесу өтеді. Бірінші рет екі мемлекет басшылары маусымда Сингапурде кездесіп, Корея түбегін толықтай ядролық қарудан тазарту бойынша жұмыс бастауға келіскен еді. Екінші кездесуде де олар осы бағыттағы келіссөздерді жалғастырады. Кейбір мәліметтерге қарағанда Дональд Трамп пен Ким Чен Ын келісімдерді іске асыру бойынша жол картасын жасау және 50-53 жылдардағы Корея соғысын аяқтау туралы бейбіт мәміле жайында талқылайды. Оралда кәсіпкер көп балалы отбасыға пәтер кілтін тарту етті. Бүркітовтер отбасында 7 ұл қыз өсіп келеді. Олар 16 жылдан бері пәтер жалдап күнелтіп келген. Манар Бүркітованың мамандығы мұғалім. Алайда бір қызы мүгедек болғандықтан бала күтімімен үйде отыр. Отағасы жұмыс істегенімен тапқан таянғаны тамақ пен пәтер ақыдан артылмайтын. Енді ол күндер артта қалды. Жаңа үйдегі 3 бөлмелі пәтер барлық талапқа сай. Отбасының қуанышында шек жоқ. Мейірімді көктем қайырымдық шарасы әлі де жалғасады. Осы уақытқа дейін біздер бүткіл қаланың бүткіл квартираларын жалдап жүрдік. Осы бүгінгі күнге дейін осындай үлкен мәрт, үлкен азамат кездесіп, үй сыйлады бізге. Мұндай жақсылықты шынымды айтсам, түс болғандай болыптыр бізге. Бақытты болыңыз Тимураға. Рахмет. Кәсіпкерлерге айтатын үндеуім осы құрылыстар, құрылысшыларға әріптестеріме осындай жыл сайын осындай бір көмек қолдан келетін болса көмектесіп тұрған ол ешқандай жақсы қасиет, жақсы нәрсе. Ол өзімізге керек нәрсе. Әлеуметтік жағдай жасап үлкен осы кісілерге, семьясы көп адамдарға сөйтіп сондайға шақырамын. Семейде төтенше жағдайлар кезінде жедел әрекет ететін жаңа әскери бөлім жасақталды. Ұлттық ұланның осыған дейін Алматы облысы Жамбыл ауданында орналасқан 68-303 бөлімі Семейге көшірілді. Жүргізілген сараптамалар нәтижесінде және соңғы жылдары шығыс өңірде табиғи апаттардың көп болуына байланысты осындай шешім шығарылған. Жеке құрам Шығыс Қазақстан Павлодар облысының төңірегінде төтенше жағдайлар кезінде халыққа қызмет етеді. Әскери бөлім арнайы техникалармен, білікті мамандармен қамтылған. Жолды ашуға қарды итеретін техникалар және су батқан кезде жеке құрам қайықпен сондай көптеген техникамен қамтамасыз етілген. Енді осы Шығыс Қазақстан облысында енді бүкіл қай жерде кез келген уақытта көмектесуге әрдайым дайынбыз.
Оқушылар қоғамдық тәртіп күзетінде. Қостанай облысының Қашар кентінде Арлан және Бүркіт деп аталатын жасақтар осыдан 2 жыл бұрын құрылған. Мақсат жеткіншектердің еліміздің заңдарын құрметтеп, оның бұзылмауына өз үлестерін қосуына мүмкіндік беру. Қос жасақтың құрамына 40-қа жуық оқушы кірген. Полиция қызметкерлері оларды заң талаптарымен таныстырып, келеңсіздіктердің алдын алуға үйретеді. Спорттық, саптық, даярлық сабақтарын өткізеді. Жасаққа полиция есебінде тұрған балаларды тартылыпты. Соның арқасында шағын кентте жасөспірімдер қылмысы едәуір азайған. Біз мектепте тәртіпсіздіктердің алдын аламыз, түрлі бұзақылардың алдын аламыз. Тек қана мектепте емес, мектептің сыртында да, аулаларда да. Жаңа ата әжелерге көмектесеміз, мысалға ауыр нәрсе көтерсеміз, көшеде тәртіпке қараймыз, түрлі тәртіптерге қараймыз. Мен ізімдегі адамдарға да барлығын рахмет айтамын, себебі олар жақсы іспен айналысып жүр. Назарларыңызға рахмет. Мен сіздермен эфирде ертең жолығам. Жаңалық күтіңіздер.